Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен аңдатпаға назар салайық. Саран қаласындағы шағын бір ауданда 106 үй қаңырап бос тұр. Олардың тек үшеуінде ғана тұрғындар бар. Үреймен ғұмыр кешкендер бірнеше жыл бойы жарықсыз, сусыз, жылусыз өмір сүріп жатыр. Қоғамдық көлік кондукторы жол жүру билетін талап еткен мектеп оқушысын ұрып жіберген. Дегенмен қарсы жақтың да өз айтары бар. Қос тараптың тартысы бүгінгі жаңалықтарымызда. Сидел вот так, она меня схватила вот так, ну как за локоть, начала бить кулаком. Көзі көрмесе де талантты музыкант, халықаралық байқаулардан жүлделі оралып жүрген Кенжебек Нұрдолдайдың болашағынан ұстаздары үлкен үміт күтеді. Саран қаласындағы шағын аудандардың бірінде тұрғындар үреймен күн кешуде. Көшелерде жарық болмаса, үйлерде жылу мен су жоқтың қасы. Ауданның басым бөлігін қараусыз қалған құлағалы тұрған үйлер алып жатыр. Тұрғындардың айтуынша, бұл үйлер қаңғыбастардың тұрақты мекеніне айналған. Әрі қаладағы қылмыстық оқиғалардың басым бөлігі осы жерлерде орын алады екен. Тіпті өрт шыққан кездерде болған дейді. Біздің тілшіміз тұрғындармен тілдесіп қайтты. Здесь у нас лети где-то три дома всего жилые, а остальные здесь не 20, здесь 30, больше даже 40, если не 50 домов, все разбиты. Ну, начиная оттуда, и вот они девятиэтажки идут, и полностью у нас. Келмеске кеткен кеңес дәуірінен ескерткіш ретінде қалған мына үйлер қаланың көркін бұзып қана қоймай, қылмыстың ошағы да болып отыр. Мұнда тұратындардың айтуынша қаңыраған мекен ядролық соғыстан кейінгі кезең секілді. Анатолий Дзюбин де осы жерде бірнеше жыл бойы тұрып келеді. Басқа баспанасының жоқтығынан пәтерін тастап кете алмайды. Кезінде резина техника бұйымдарын шығаратын зауыт жұмыс істеген кезде бұл аудан басқаша болатын дейді. Бүгінде гүлденген ортадан ізде қалмаған. Сұрықсыз сұр үйлер мен қабырғасы қақырап шаңырағы ортасына түскен баспаналар ғана өткенде еске түсіріп тұрғандай. Бывает по неделю сидим без света вообще. Шынын айту керек, бізде кейде апталап электр жарығы жоқ кездер болып тұрады. Әкімшілік кейде көмектеседі, бірақ біздің мәселеміз, біздің жағдайымыз ешкімді де қызықтырмайды. Әрине, мынадай ортада өмір сүру өте қорқынышты. Жалғыз өзіміз үшін емес, балаларымыз үшін қорқамыз. Қазір 106 бос тұрған үйдің тек үшеуінде ғана адамдар тұрып жатыр. Олар қалаға күнделікті барып келіп жұмыс істейді. Алайда бойларын жайлаған қорқынышпен таң атырып күн батырады. Себебі тұрғындар паналаған үйдің бір жағы қаңырап бос тұр. Қалған жарты бөлігінде тұратындар қай күні үйіміздің қабырғасы опырылып түседі екен деген уайыммен өмір сүруде. Самалдыққа шығудан да қорқады. Үйлердің жертөлелеріндегі күлімсіз қолқадан атады. Демалу мүмкін емес. Ну, состояние подвала это ужасно. Жертөле жағдайы айтуға да келмейді, себебі үйде су жоқ. Ал дәретке отырғандардың барлығы да суды жертөлеге қарай ағызады. Иіспен сыздан тұншығып кетуге болады. Шыдаймыз, қайтеміз енді. Басқа барар жеріміз жоқ. Саран қаласының әкімшілігі болса, аталмыш жағдайдан хабардар, алайда үйлерді сүріп тастауға асығар емес. Осыдан біраз уақыт бұрын сатуға шығарылған үйлердің бірде-бірі өтпеген. Айтуларынша, кәсіпкерлердің бұл ғимараттарды алуға құлықтары жоқ, тіпті ешкімде алуға ниет танытпапты да. Мы стараемся привлечь инвесторов для восстановления. Әрине, біз бұған инвесторлар тартатын боламыз. Дегенмен де алдымен бұл үйлердің жарамдылығын тексеру қажет. Тексерістен өткен үш үйдің өзіне сараптама жасаушы мамандар 10 миллион алды. Ал мұнда 106 үй бар. Сіздер сонда қанша қаражат кететінін білесіздер ме? Кәсіпкерлерден әлі де алуға еш өтініш болған жоқ. Бірақ біз бұл бағыттағы жұмыстарды жалғастыратын боламыз. Осылай деп жауап берген мамандар барлық қараусыз қалған үйлерді әкімшілік балансына өткіземіз дейді. Себебі Саран қаласында мұндай үйлер жетіп артылады екен. Кеңес үкіметі тараған кезде үйлерін тастап кеткендер баспаналарына қайтып оралмаған. Ал билік назарынан ұмыт қалған үйлерде тұрып жатқан халықтың әрі қарайғы өмірі не болады деген сауалымызға әкімшілік мамандары тұшымды жауап айтпады. Ол жерде тұрғындардың жарықсыз, сусыз, жылусыз өмір сүріп жатқандарын білсе де білмегендей кейіп танытты. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы қоғамдық көліктердің бірінде кикілжін орын алды. Кондуктор мектеп оқушысын жол жүру билетін талап еткен үшін тарпа бас салған. Сергей Анисимовтың сөзінше 70-ші автобус қызметкері оның оқушы билетін жоғалтып алған үшін жұдырығына жүгінген. Болған жайтты ол камераға түсіріп алыпты. Ал нөмірі 3-ші автопаркке қарасты автобус қызметкерінің ақиқаты басқа. 8-ші сынып оқушысы мен кондуктор арасындағы кикілжін 8-ші сәуір күні орын алыпты. Жасөспірімнің сөзінше ол өз жолдастарымен бірге мектепке бару үшін 70-ші автобусға отырған. Сергей кондукторға оқушы билетін жоғалтып алғанын айтқан соң, көлік қызметкері одан толық ақын өтеуді сұрапты.
Оқушы 80 теңгені төлеген соң кондуктордың 40 теңгелік жол жүру билетін бергенін айтады. Осыдан кейін туындаған жанжалды ол камераға түсіріп үлгерді. Мать хочу. Да не трогайте. Сейчас ты будешь меня снимать. Не трогай. Ты что хотел сюда? Да ничего не хотел. Срать-то хотел сюда. Она вот получается схватила за локоть. Ол мені шынтағымнан ұстап алып, жұдырығымен ұра жөнелді. Қабырғамнан, иығымнан, қысқасы барлық жерімнен ұрды. Содан кейін мені орнымнан тұрғызып, тез шығып кетуімді талап етті. Ал біршама жылдық өтілі бар кондуктор Гүлі Асанова болса, болған жайтты басқаша баяндады. Әйелдің сөзіне сенсек, ол жолақысы мен оқушы билет үшін ызаға булықпапты. Оның ашуын оқушылардың бейәдеп қылығы шақырған көрінеді. Сергей артқы орындардың бірінде отырып, дәрет сындырмақ болыпты. Қастарына барсам, мына жағына өтіп ап, терезе жаққа, бұрыш жаққа, өйткені олар автобус ең соңғы орындығында отырған. Отырып алған, шалбарын ауын ашқан. Мен тағы біраз қарамасам, олар автобусға сиіп кететін түрі бар. Сиімекші болып уже дайындалып отқан бала ғой ол. Мен оған не деймін, айғайлаймын, конечно, сен неге автобусға сиіп кетесің, бұл не саған, туалет па? Сергей Анисимовтың ата-анасы кондуктордың қоғамдық орында тұрып жекіген қылығын дәлелдемекке бекінген, ал жала жапты деген кондуктордың да өз шағымы бар. Автопарк басшылығындағылар қызметкерін жазаға тартпақ. Дау-жанжалдың шешімін құқық қорғау органдары шығаратын болады. Ал біз өз тарапымыздан қоғамдық көліктерде осындай жағдайлар жиі орын алады ма деген сұраққа жауап берген қала тұрғындарының пікіріне құлақ түрген едік. Өзіне жоға нелер адамдар көп мінеді ғой автобусға. Қысырылсады сонда ұрсады кісілермен. Талқайды істеп, артқа қарай итереді адамдарды. Сонсымаса ғой асан екен байқамадым ұрысқан. Болады. Кондукторларына, ақша бермеуі солай болуы мүмкін. Абылай мен өзім кездескен емеспін. Білмедім, бірақ мен өзім қатынайтын автобуста ондайды көрген жоқпын. Мысалы, естідім кейде өзімнің группаластарым айтып жатады. Мысалы, бізде проездной бар. Мысалы, кондуктор қасымыздан қағып соғып өтеді деп. Бірақ әлі күнге дейін өз басымда ондай болған жоқ. Ал қаламыздағы коммуналдық шаруашылық және жолаушылар көлігі бөліміндегілер көлік жүргізушілер мен кондукторлардың жолаушылар тасымалдау ережелерін бұзу уақытылы өз шешімін табуы тиіс дейді. Жолдардағы шу шығаратындармен күресу үшін тұрғындар жергілікті әкімшілікпен автопаркке шағымдануына болады. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында барлық жергілікті сот отырыстары бейне және аудио бақылау құрылғыларымен қамтылатын болады. Ал денсаулық сақтау саласы бойынша жыл соңына дейін ауылдық жерлерде 27 емхана ашылмақ. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков 100 нақты қадам ұлт жоспарының аймағымыздағы орындалу жұмыстарымен таныстырды. Брифингті облыс басшысы елбасы бекіткен ұлт жоспарын орындау мақсатындағы 5 институционалды реформаның жүзеге асырылу жұмыстарымен бастады. Бұған сәйкес органдық құрылымдарда түрлі өзгерістер енгізілетінін Нұрмұхамбет Әбдібеков жиын барысында айтты. Құқық қорғау мен сот жүйелерінде жаңашылдықтар орын алмақ. Мысалға жергілікті жердегі сот отырыстарында аудио және бейнебақылау құрылғылары орнатылатын болады. Жыл соңына дейін сот залдарының барлығы аудио және бейнебақылау камераларымен қамтылатын болады. Бұл сот жүйесінің деңгейін арттыруға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек облыс әкімі жер телімдерін жекеменшікке өткізуге байланысты жаңадан ереже бекітілгенін жеткізді. Яғни кәсібиелер шаруашылығын жүзеге асыру үшін жалға алған жер телімдерін сатып алуға толық мүмкіндіктері бар. Ол үшін төленетін құнның 50% өтеп, қалғанын 10 жылға дейін бөліп төлеуге құқылы. Мұндай жеңілдікке бизнес өкілдері конкурстарға қатыспай ақ қол жеткізуіне болады. Мұнымен қоса 1 шілдеден бастап 300 мыңға жуық гектар жер телімі сатылымға түспек. Бұл іске бюджеттен 25 миллион теңге қарастырылып отыр. Нұрмұхамбет Қанапиялы құлық танытқан азаматтарға осы жеңілдіктерді қолдануға шақырды. Шілдеден бастап жаңағы конкурс я аукцион арқылы оны 75-ке сататын болады. Сол сондықтан осы мүмкіндікті пайдаланып отырып біздің жерлестерімізге айтатын осы конкурстарға қатысып Ал құқық қорғау саласында жыл басынан жергілікті полиция қызметі өз жұмысын бастаған. Мұнда шамамен 2000-дай тәртіп сақшысы қызмет етеді. Нұрмұхамбет Қанапиялы бұл құқық бұзушылықты болдырмауға көптеп септігін тигізетінін атап өтті. Бұдан бөлек облыс әкімі мүлік пен қаржыны жекешелендіруді экономиканы дамытудың басты талаптарының бірі екенін айтты. Облыс бойынша жалпы құны 5 миллиард 600 миллион теңге болатын 370 нысан жекешелендірілген. Жыл соңына дейін тағы 300 нысанды заңдастыру жоспарланып отыр. Брифингте бұдан бөлек білім беру
беру мен денсаулық сақтау салаларда сөз болды. Жыл аяғына дейін ауылдық жерлерде 27 емхана ашылатын болады. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қапасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек береміз, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Аймақта кезекті кадрлық өзгерістер орын алды. Атап айтсақ, Марат Шандаулетов Шет ауданына әкім болып барса, Ақтоғай ауданының басшысы қызметіне Салтанат Абеева тағайындалды. Марат Шандаулетовтің екі жоғары білімі бар. Мамандығы бойынша химик және саясаттанушы. Еңбек жолын Жаңарқа ауданындағы Ақтас елді мекенінде мұғалім болып бастаған. 1984 жылдан бастап 1991 жылға дейін партиялық қызмет атқарған. Жаңарқа ауданы әкімшілігі аппаратында референт болып жұмыс істей жүріп, аудан әкімінің орынбасары қызметіне дейін көтерілген. Жаңа қызметке тағайындалғанға дейін Жаңарқа ауданы әкімінің әлеуметтік мәселелер бойынша орынбасары қызметін атқарды. Ал Ақтоғай ауданының тізгінін өз қолына алған Салтанат Абеева жаңа қызметке тағайындалғанға дейін облыстағы мәдениет, мұрағат және құжаттану басқармасы жетекшісінің орынбасары қызметін атқарған. Мамандығы шет тілдер пәнінің мұғалімі. Еңбек жолын Ақтоғай ауданына қарасты Қызыларай ауылындағы мектепте неміс тілінің мұғалімі болып бастады. Одан кейін комсомол, партия және кеңестік органдарда қызмет атқарады. 1992 жылы Ақтоғай әкімі аппаратына жұмысқа қабылданды. Соның ішінде ұйымдастырушылық және кадрлық жұмыс бөлімінің меңгерушісі міндетін атқарған. 2012 жылы Қарағанды облысында аудан әкімі болған алғашқы әйел атанды. Қарағанды облысында жер асты су қорларын іздеу жұмыстары жалғасатын болады. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 53 елді мекен мен 3 су көзінің шығу орнына бұрғылау жұмыстары жүргізілген болатын. Бүгінгі таңда мамандардың айтуынша 109 елді мекенде ауыз су қоры бар. Тек оны іздеп табуға жет. Аталмыш іздеу жұмыстарына жыл сайын айтарлықтай қаражат бөлінеді. Алайда тұщы су көздері облыста өте аз, дейді Қайрат Бегімов. Судың да сұрауы бар. Тіршілік көзі болған нәрдің жер беті түгілі жер астындағы қорлары да азайып бара жатыр. Облыс орталығынан шалғайда жатқан елді мекендер ауыз судың зардабын тартуда. Бұл мәселені шешуде тұрғындарды ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында 2011 жылдан бастап Ақбұлақ бағдарламасы қолға алынған болатын. Өткен жылдан бері өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасымен біріктірілді. Жер асты су қорын пайдалануға беру орта есеппен алғанда 25 күнді құрайды. Алдымен барлық талаптарға сәйкес келетіндігі тексеріледі. Ал 53 елді мекендегі 6 учаскеде судың құрамы ешқандай да талаптарға сай келмейтіндігі анықталды. 2010 жылдан бастап 47 ауылда су құбырлары желісінің құрылысы қайта жанданып, қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілген. 62 елді мекен бойынша мемлекеттік сараптама қорытындысы бар жобалық аралық құжаттама дайындалған. Тұщы су көзін іздеу жұмыстарының барлығына 563 миллион теңге бөлінген. Биылғы жылы да бұл жұмыстар әрі қарай да жалғаспақ. Аймақ басшысы бұл мәселеге шетін қарамауды тапсырды. Аудан әкімдері облыстық энергетика және коммуналды шаруашылық басқармасына жер асты тұщы су қоры жоқ елді мекендердің тізімін тапсырсын. Ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесін өткір күйде тұрғаны белгілі. Сондықтан осы бағыт бойынша жұмыс жасалсын. Жиын барысында облыс әкімі алдымен мәселенің мән-жайын анықтауды тапсырды. Ең бірінші кезекте барлық қаражат пен құрал-жабдықтарды су көздерін бұрғылау жұмыстарына жұмсамас бұрын ауылдық жердің болашақта елді мекен статусын сақтап қала ала ма, соған көз жеткізіп барып іске асыруды тапсырды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың қай бұрышына барсаңызда қоқыстар үйіліп жатады. Көктемде және жауын шашында қаланың іші лай батпаққа айналатыны белгілі жағдай. Облыс әкімдігіндегі жиын барысында қала ішілік аудан әкімдері атқарылатын жоспарымен бөлісті. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев сала басшыларының міндетті жұмыстардың өзін орындамай жатқандығын сынға алды.
Октябрь ауданында барлық пәтер иелері кооперативі мен жеке бизнес өкілдері кондоминиум арқылы бірлесе жұмыс істемек. Кәсіпкерлер мен мемлекеттік мекемелерге де сенбілік жасау ескертілген. Ал Қазыбек би ауданында 2 айлық тазалық уақыты белгіленіп, 6 сенбілік ұйымдастырылмақ. Алғашқы сенбілік сәуірдің 16-сында басталады. Қоқыс орындары тазаланып, 11 су қоймасына дезинфекция жасалады. Малашаевск көшесіндегі ауланы абаттандыруға да қаржы қарастырылған. Жалпы Қазыбек би ауданы аумағындағы жұмыстарға 60 миллион теңге жұмсалмақ. Барлық шағын және орта бизнес мекемелеріне өз аулаларын таза ұстауға, абаттандыруға тапсырма берілді. Қаламызда орналасқан 25 басқарманың әрқайсысы өз аулаларының тазалығына жауап береді. Учаскелік полицейлер де көшедегі тазалықты сақтауға тиісті шара қолдану тиіс. Алайда облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың айтуынша, тазалықты сақтауға ешқандай жүйелі жұмыс атқарылып жатқан жоқ. Әр мекеме өз ауласын таза ұстап, әркім өз ісімен айналысса болды. Бізде бір рет ғимараттың қабырғасы әктеледі де солай қалады. Ал бір жауыннан кейін жаңағы сыланған орындар айғыз-айғыз болып тұрады. Жұмыс ұсынушылар қадағалау жүргізбейді дейді облыс әкімінің бірінші орынбасары. Горкомтранс сіздерге көмектеседі дейсіздер. Олар өздерінің шашылып жатқан қоқысын жинап алсын. Нұрлан Еркбайлы, сіздерге ешкім көмектеспейді. Сенбілік жасағанда бір-біріңізге сілтеп, техника жетіспейді. Анау біздің қоқыс емес деп, қайдағы жоқ ережелерді алға тартпай, кім жауапты сол жұмыстарын атқарсын. Асылбек Дүйсебаевтың айтуынша, міндет түрде сенбілікке шығып, науқандату да керек емес. Әр күнде белгілі аумақты бөліп алып та жұмыс істей беруге болады. Тіптен көп жұмыс күші де керегі жоқ. Тұрғындар арасында үнемі тазалық сақтауға қалыптастырса болды. Егер де жауапты мекемелер тәртіппен жұмыс істесе, тазалық сақтау аса күрделі шаруа емес, тек оған мойынсыну қажет. Жаңабек Нарев, Олжас Қаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламыздағы Станиславский драма театрының алдында төбелес орын алды. Аталған мәдени орындағы аялдамалардың бірінде екі ер адам арасында жанжал туындап, бір-біріне жұдырық ала жөнелген. Белгісіз екеудің бұл әрекеті көше бақылау камерасына түсіп қалған. Бейне жазбадан анық байқалғандай, белгісіз ер кісі аялдамадан оған қарсы бет алған адамға соққы жасап үлгереді. Қарсыласын жерге сұлатып салған соң, ара-тұра келіп кетіп жерде жатқан ер кісінің кеудесіне отырып алады. Одан кейін де аяқпен бетінен бір тепкенін анық көреміз. Кадрда жерде жатқан жәбірленушіге маңнан өткен адамдардың ешқайсысы көңіл бөлмек түгілі пысқырып та қарамағанын байқауға болады. Қазір жанжалға қатысушы азаматтарды іздестірумен құзырлы органдар айналысуда. Аталған бейне жазба қазіргі уақытта жол патрульдік полиция полкі қызметкерлерімен зерделенуде, оқиғаның қатысушылары анықталуда, қорытындысы бойынша кінәлі азаматтар жауапқа тартылатын болады. Теміртау қаласында жоғалып кеткен Владислав Шейлердің ісі жоғалу фактісінен кісі өлімі санатына ауыстырылды. Полиция қызметкерлері бұл шешімді ұзаққа созылған іздеу жұмыстары еш нәтиже бермегендігімен түсіндірді. Дегенмен Теміртау қаласының ішкі істер бөлімі басшысының орынбасары Дәурен Карипбаев іздеу шараларын тоқтатпаймыз деп сендірді. Карипбаевтың сөзінше, Владиславты табу үшін полиция қызметкерлері мен сарбаздардан құралған іздеу топтары барынша тырысып жатыр. Қазір олар қардан тазартылған қаланың барлық жерлерін қайтадан тінтуде. Ал Владиславтың әкесі аталмыш факт бойынша өзгертулерді тілшілерден білгендігін айтады. Әңгіме барысында ол ұлын тірі табатындығына үміттенетіндігін жеткізді. Естеріңізге салар болсақ, 9 жасар Владислав 2015 жылдың 29 желтоқсанында жоғалып кеткен болатын. Ер бала әжеме барамын деп автобусқа мініп, сол беті іс-түссіз кеткен. Көзді көрмейтін жас өспірім, талантты музыкант. Қарағандылық Кенжебек Нұрдолдай анасынан зағип болып туған. Ол қаламыздағы көз кемістігі бар балалар мектебінде оқиды. Музыкамен 6 жастан бері айналысады. Бұл әлемді ғажайып әуеннің ерекшелігімен түсінеді. Жас өрен жетістікке де ұстаздарының еңбегімен музыкаға деген ерекше ықыласымен жетіп келеді. Тарихымның түк тамарын тектесең, әр ел қазақ кімге сенім кетпесең, қан мен тердің иісі сіңген даламай, топырағын Кенжебек Нұрдолдай 16 жаста, 8 жасынан бастап Қарағандыдағы зағиптар мектебінде оқиды. Өзі фортепианоны оңай үйренді, әрі еркін ойнайды. Ән айтады, алғаш рет әнші балапан жұлдызай сияқты байқауларға қатысқан. Көз алдындағы түстердің тек ақ қарасын ғана ажыратады. Сабақты да, нотаны да нашар көретіндерге арналған Брайл әдісімен оқиды. Музыкадан ләззат алады. Нотаның иірімдерінен жұмбақ сырды табуға тырысады. В составе Алмас Кішкенбаев, Сон Паскаль и
Біз Алмас Кішкенбаев, Сомпас Кальмен, Ринат Мальцаковпен Астанада кездестік. Олармен жүздескеніме өте қуаныштымын. Олар маған даусыма сай ән таңдауға кеңес берді. Болашақта Қайрат Нұртас, Жанар Дұғалова сияқты көпшілік мойындаған әнші болғым келеді. Кенжебек Нұрдолдай әріптестермен бірге ұстаздардың көмегімен квартетте құрған, еліміздегі әрі халықаралық байқауларда жоғары деңгейде өнер көрсетіп, үнемі жүлделі оралып жүр. Хаус, джаз, классикалық үлгідегі әуендерге қызығады. Ұстазының достарының айтуынша, Кенжебек көпшіл, ашық, кез келген жанмен тез тіл табысады. Мақсатына ерекше қызығушылықпен кіріседі. Музыкалық есте сақтау қабілеті өте жоғары. Компьютерлік техниканы да жақсы меңгерген. Әндерді сахнада айтуға өңдейді. Он пришел когда к нам в первый класс, это был такой мальчик. Ол бірінші сыныпқа келгенде анасын сағынып жылап, айғайласа көрші сыныптарға жететін. Ол жылағанда фортепиано ойнап берсем жылағанын қоятын. Содан оның дауысының ерекшелігін байқап, тәрбиелеуге кірістім. Өзге ешқандай тілді білмей тұрғанда Италияның Ямайка әнін тез арада жаттап алды. Солмен байқауға қатысып, гран-приді жеңіп алды. Әлем тарихында белгілі музыканттардың дене мүшесінің табиғи кемшіліктері болғанмен, дүниежүзі мойындаған тұлғаға айналғандар жетерлік. Кенжебектің көзі көрмесе де бәрін сезінеді, түйсінеді. Зағиптар мектебінде музыкамен айналысуға барлық жағдай жасалған. Мектеп қабырғасынан Кенжебекпен қатар дарынды жастардың өсіп келе жатқаны көңіл қуантады, дейді ұстаздар. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қарағандылық зергерлер мен қылғалам шеберлері шығармашылық есеп берді. Дәстүрлі шара жыл сайын суретшілер күніне орай ұйымдастырылады. Биыл 28-ші мәрте ашылған есептік көрмеге 115 экспонат қойылған. Экспозицияның негізгі бөлігін живопистік жұмыстар құрайды. Темірден түйін түйіп, қанапқа бояумен жан бітірген шеберлердің дәстүрлі есеп беру көрмесі жылына 2 мәрте өтеді. Бұл жол жанрлық тұрғыда ерекшеленген жұмыстардың бірі Мұрат Қалқабаевтың белгісіз күйші картинасы болды. Елімізге танымал қарағандылық шебер бейнелеу өнер саласында 1975 жылдан бері еңбек етіп келеді. Туынды авторы бұл шығармасы аз уақыт ішінде дүниеге келгендігін айтады. Мұрат Қалқабаев Қарағанды жұрты бейнелеу өнеріне мүлдем қызықпайтынан наразы. Сөзінше жерлестері өнердің аталмыш саласын толық түсіне бермейді. Біздің қазақтар атысталы. Бір қазақ таппайсың өнерден құдыршы. Түсінбе өзің келмейді. Интересовать етпейді өздері. Ән мәселе қайда тұр? А сондықтан, мына Шымкент жақта көп келеді қазақтар. Көктемгі көрмеге зергерлік жұмыстармен қоса 115 экспонат қойылған. Қарағандылық Петр Кишкис, Владимир Троценко, Мирам Есіркеев сынды белгілі суретшілердің жұмыстары да келушілердің назарына ұсынылған. Көрмеде кескіндемелік жұмыстар бар, және зергерлік бұйымдар бар. Сонымен қатар малая пластика дейміз, кіші пластикалық жұмыстар, графикалық жұмыстар көрермендер назарына ұсынылып отыр. Әрине, техникасына, стиліне, мәнеріне қарайтын болсақ, әр суретшінің өзіндік жазу стилі бар, өзіндік жазу мәнері бар. Бұл көрменің де ерекшелігі сол. Мұражайға келген жұртшылық туындылар тамашылап, шеберлердің жұмыстарына баға берді. 24 сәуірге дейін жалғасатын көрмені қала тұрғындары да келіп тамашалай алады. Айдар Дәуренұлы, Олжас Қаппасов, Арман Нартай, бірінші Қараған телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.